Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Зерттеу сұрағымен айналысатын көпшілік қауым. Бүгінгі біздің вебинарымыздың тақырыбы зерттеу сұрағын құрылымдау. Сабақты зерттеу үдерісі бойынша. Мақсатымыз сабақты зерттеу үдерісінде маңызды болып табылатын зерттеу сұрақтарын құрылымдау, модельдермен таныстыру арқылы зерттеу сұрағын құру жолдарын көрсету. Жалпы сұрақ дегеніміз не? Сұрақтың өзі жақсы сұрақ, оның ішінде ең жақсы сұрақ болатыны мәлім. Жақсы сұрақ зерттеушіні одан әрі ұқыпты құрастыруға және мүмкін жауапты табуға көмектесетін дәлелдерді жинауға дағдыландырады. Ал ең жақсы сұрақ зерттеушіні өз тәжірибесін тереңірек зерттеуге және күнделікті педагогикалық тәжірибесінен үздіксіз білім алу цикліне итермелейтін сұрақ. Әрине, бұл сұрақтың құрылымдамасын біз Маргарет Рилдің жұмысы бойынша бейімделген зерттеу сұрағын құрылымдау негізінде жасап отырмыз. Енді жақсы сұрақ бар, өте жақсы сұрақ бар, сондай-ақ әлсіз сұрақтар бар. Осы әлсіз сұрақтар деп айтылуда, бұл сұрақтардың әлде өзінің негізгі мақсатын айқындауға, бағыттауға туралайтын еместігінен шығады деп ойлаймыз. Әлсіз сұрақтарды жақсы сұрақтарға қалай айналдыруға болады? Әрине, бұл жерде біз Маргарет Рилдің жұмысы бойынша бейімделген зерттеу сұрағын алып отырмыз. Зерттеу сұрағын құрылымдау жобасын алып отырмыз. Мысалы, әлсіз сұрақ. Жобаға бағытталған оқыту формасын енгізу оқушылардың қызығушылығын арттырады ма? Иә деп жауап бере салуға болады. Немесе жоқ деп. Енді ол зерттеу болғандықтан иә деуге тырысамыз біз. Басқаша, жобаға негізделген оқыту формасын енгізу менің пәнімнен алатын білімге қалай әсер етеді? Бұл сұрақ ойландыруды міндеттейді. Жалпы сұрақ, яғни мәселе және тақырып деген не? Бұл жерде біз зерттеуші Киркманның тұжырымдамасы бойынша келеңдеп отырмыз. Сұрақ, мәселе, идея. Осы идея бойынша пікіріңіз бен аргументіңіз болады. Егер тақырып сыни ойлау болса, сұрақ. Сыни ойлауды қолдану болады. Тақырып зерттеуге қатысты нәрсе. Ол жұмыс барысында зейін фокусын бағыттайды. Жұмыс бір ізді болу үшін бір басты тақырыпты ұстану керек. Бірнеше тақырыпты алып, соның айналасында бір нәтижеге жетпей жүргенше бір тақырыпты алып, соның айналасында фокусты соған шоғырландырып, жұмыс жасаған әлде қайда сұрақтың не мәселенің шешімін табуға көмектеседі. Осыдан келетіні енді зерттеу сұрағы. Мектептерде жүріп жатқан қазіргі кезде жаңашыл бір әдіс тәсіл деп жатамыз, үдеріс деп жатамыз, үрдіс деп жатамыз. Lesson study, сабақты зерттеу деген жаңа процесс бар. Біз бұны үдеріс деп айтып жүрміз. Себебі бұл бірнеше кешенді жұмысты қамтитындықтан, оның ең басты нысаны зерттеу сұрағы. Процестің жалпы басталуына түрткі болатында осы зерттеу сұрағы. Бұл нақты, топталған, ықшамды, кешенді және дәлелді талап ететін сұрақ. Бұның айналасында зерттеуіміз шоғырланады. Мысалы, диалогтық оқыту деп алсақ зерттеу сұрағын, ол өте ауқымды. Ал диалогтық оқыту оқушылардың жұмыс сапасын қалай жақсартады десек, біз сол ауқымды тақырыпты, яғни соған сәйкес зерттеу сұрағын нақтырақ ете аламыз. Әрине, бұл жерде біз тағы да Киркманның құрылымдауына сүйеніп отырмыз. Зерттеу сұрағын құрылымдаудың жалпы қадамдап басып жасау әрекетінің алгоритмі қалай болуы мүмкін? Мысалы, мұғалімнің жауап бергісі келетін барлық сұрақтар тізіп шығады. Сондай-ақ назарды зерттеу фокусына және сұрақтың кешенділігіне аудару керек. Тізімнен ауқымы кең немесе тар емес жақсы сұрақты таңдап алу керек. Зерттеу мақсаттарын анықтап алу керек. Өз сұрағын әріптестерінің кері байланыс арқылы баға беру керек. Ойланып, дұрыс тілді қолдану керек. Мысалы, зерттеу етістіктерін қолданған кезде нақты қандай мәселемен шұғылдану керек екендігін анықтап алу керек. Жалпы біз осы вебинарда, осы таныстырылымда сіздерді сұрақты құрылымдаудың бірнеше түрлерімен таныстырғымыз келіп отыр. Ол жаңа смарт критерийлер бойынша біріншісі. Бұған қалай бұл смарт критерийлер бойынша біз құрылымдай аламыз?
Жалпы процестің өзін кіріспе деп алсақ, бірінші алдымен сіз көңіліңізден шыққан өз сабағыңызды еске түсіріңіз. Сол сабақтан кейінгі күйіңіз, өзіңіз қатыса алған әріптестеріңіздің сабақтары, қатысқыңыз келетін мінсіз сабақты елестетіңіз. Оны елестеткенде жай ғана мұғалім ретінде емес, бірінші оқушы ретінде елестетіп көріңіз, ата-ана ретінде елестетіп көріңіз, мұғалім ретінде елестетіп көріңіз. Сөйтіңіз де осының ішінде өзгерткіңіз келетін, өзіңізде нені өзгерткіңіз келеді, өз мектебіңізде не өзгерткіңіз келеді, өз оқушыңызда не өзгерткіңіз келеді, өз сабағыңызда не өзгерткіңіз келеді. Осының барлығын жақсылап ойланыңыз. Былайша алғанда, бір процеске, үлкен жауапкершілігі бар процеске енбес бұрын өзіңізге өзіңіз шабыт келтіріңіз деген сияқты мағынада. Яғни осының барлығын ойланып болғаннан кейін, мұны қағазға жазып болғаннан кейін, сіз енді осы туралы сыни досыңызбен талқылаңыз, ой бөлісіңіз, оның ойын тыңдаңыз. Жаңа басында айтып кеткеніміздей, әріптестеріңіздің сабағына кірген кездегі әріптестеріңізбен ақылдасыңыз. Өз сабағыңызды мейлі бейнебаян түрінде жасап алып, көріп, соны өзіңізге баға беріңіз. Оқушылардың жауаптарынан, кері байланыстарынан байқаңыз. Міне бұл жерде сіз шабыт шақырып, зерттеу сұрағын құрылымдауға бірінші кіріспе, бірінші қадамыңызды жасаңыз. Одан кейін енді осының барлығын былайша алғанда тиянақтап, нақтылап алғаннан кейін ол идеяны енді ендіріңіз. Қалай ендіресіз? Өз идеяларыңыздың тізіміне қайта оралып, көбірек толғантатын мәселе туралы жазыңыз. Сіз осының кешін біраз нәрсені жасадыңыз, және соған тағы қайта оралуға тура келеді. Қараңыз, тағы да бірінші не толғантады, идеяңызға қарай. Екінші, қандай идеяңыз бар, ол жерде не мәселені толғантады. Үшінші, идеяңыз көп болуы мүмкін. Соған сәйкес мәселе саны да бола береді. Соның ішіндегі енді сіз қайсысын шеше аласыз, қайсысын шеше алмайсыз. Шеше алу, шеше алмау ресурстарға байланысты ма? Сіздің құзыретіңізде емес пе? Оны анықтап алыңыз. Сосын оның ішіндегі ең өзекті деген үшеуін қалдырыңыз. Одан ең маңызды дегені қалады. Оны тағы бір рет жазып шығасыз. Міне осы тақырып зерттеу тақырыбыңыз бола алады. Жалпы смарт критерийлеріне сәйкес зерттеу сұрағын құрылымдау кәдімгі смарт талдау, смарт критерийлер деп көп қолданылатын, кез келген экономика саласында, білім беру саласында қазір дендеп еніп жатқан, бұрыннан қолданыста жүрген, өзінің жұмысын беріп отыратын анализдеу, талдау, жинақтау құрылымы, талдау, жинақтау құралы ретінде мықты әдіс тәсіл деп алсақ болады. Мысалы, S нақты, М өлшеуге болатын, А қолжетімді, Р шынайы, өзекті, төртінші Т уақыт бойынша шектеу. Әрине бұл жердегі аббревиатураны мен ағылшын тілінде айтып отырмын. Шын мәнінде арнайы сіздерге көрсетіп қойдық мына жерде қазақша түсініктемесін. Жалпы түсініктеме не туралы? Нақты деген демек нақты неге қол жеткізу керек? Өлшеуге болады дегеніміз нәтиже немен өлшенеді? Мақсатқа ненің есебіне жетеміз қол жетімділікте? Шынайылық, өзектілік ол мақсаттың шынайылығы. Бір айдағын алып келіп деген сияқты нәрсе болмау керек. Бұл шын мәнінде алдыңа қойған мақсатыңыз сіздің шынайы болу керек. Нәтиже неге қажет? Мақсатқа жетуге кімге? Және ол не үшін маңызды екендігін анықтап алуымыз керек. Өзекті болу керек деген сияқты. Және бұлардың барлығы бір уақыт шеңберінде орындалады. Мысалы, мұнда кезде басталады бір ай бұрын, бір айдан болмаса 2020-21 оқу жылында аяқталады, 19-20-да басталады деген сияқты. Яғни бірінші қадам, сұрақты құрылымдап аласыз. Сосын осы сұрақ бойынша нақты қай жерде тұрсыз, ойланыңыз. Ол ойыңызды 1-ден 10-ға дейінгі шәкіл бойынша белгілеңіз. Мысалы, мен 1-ден 10-ға дейін деп есептесем, соның ішінде мен қазір қай жерінде тұрмын? 5-те тұрмын ба, 6-та тұрмын ба, 7-те тұрмын ба? Белгілеймін. Сосын ол 10-ға жуықтамаса, демек мен бұны қайтадан құрылымдауым керек деген сөз, нақтылығын. Екінші, өлшенетінде қай жерде тұрмын? Дәл осы процесті мен бүкіл смарт критерийлерінде қайталап шығамын. Қол жетімдіде қай жерде тұрмын мен 1 мен 10-ның арасында? Шынайда қай жерде тұрмын 1 мен 10-ның арасында? Уақытта қай жерде тұрмын 1 мен 10-ның арасында? Осының барлығын есепке алып болғаннан кейін ең соңында 7-ші қадамда, бірінші қадамда, яғни сұрақты құрылымдаған кездегі зерттеу сұрағымды 6-шы қадамнан кейін тағы қарап шығып қайта жазамын.
өздеріңіз байқайсыздар, егер орындап көретін болсаңыздар, ол жерде көптеген өзгерістер болуы мүмкін, әбден мүмкін. Себебі сіз өзіңіздің жасап жатқан сұрағыңыздың қаншалықты нақты өлшеуге болатын, қолжетімді, шынайы, өзекті, уақыт бойынша шектелуіне әбден 7-ші қадамға дейін 1 мен 10-ның арасында өзіңізге өзіңіз баға беру арқылы көзіңіз жететіндей біраз дәлелді пікірлерге кез боласыз. Содан кейін ең соңында сұрақты қайтадан құрылымдауға тура келеді. Жалпы смарт моделі бойынша ұсынуға болатын зерттеу сұрақтары. Мысалы, біз бұл жерде нақты тәжірибе негізінде алып отырмыз. Бүкіл функционалдық сауаттылықтағы басшылыққа алынатын оқылым процесі, оқылым дағдысына байланысты, барлық пәндерге қатысты, жалпы оқуға байланысты, кітап оқу, ақпаратты оқу деген дағды балалардың білім сапасын көтеруге айтарлықтай әсер ететіндіктен, біз осы тақырыпқа көбірек тоқталуды жөн көрдік ұжымдасып. Сосын осындай тақырыптар ұсындық. Мысалы, оқылым және айтылым дағдылар арқылы білім сапасын қалай көтеруге болады. Оқыған айтып берсе, демек, біраз нәрсені ойша ол топшылады деген сөз. Оқушыларды оқылым және тыңдалым дағдыларын дамыту арқылы жетістікке, яғни нәтижелі қызметке жетуге қалай ынталандыруға болады? Мотивация, мысалы үшін. Нәтижеге қол жеткізуде оқушылар қызығушылығын ояту үшін оқылым мен айтылым дағдыларын қалай белсендіруге болады? Мысалы, олардың шын мәнінде бір нәтижелі жұмыс жасау үшін, білімді, нәтижелі білім алу үшін, білімді қалыптастыру үшін қалай оны белсендіруге болады? Пән бойынша қандай да бір әдістеме, яғни технология, модульдер арқылы оқушылардың оқу сауаттылығын қалай көтеруге болады? Байқасаңыздар, жалпы сұрақтардың барлығының өн бойында жүрген оқу сауаттылығы, оқылым, айтылым, орта буын, бастауыш, тағы басқа барлығы да қамтылған сияқты. Бұны бүкіл ұжым болып ортаға салып талқылап, осы сұрақтарды жалпы ұжымға таратып, Mentimeter, яғни қолжетімді саралама платформасы бойынша салдық. Сол платформа бойынша дауысқа салған едік, үлес салмағы жоғары болып, жоғары сұрақтарды зерттеу сұрағы етіп бекітуге келістік. Яғни солай бекітуге болады. Таңдалған сұрақты сыншы доспен тағы да талқылап тұжырымдау керек. Енді әрине бұл жалпы сұрақты мектеп көлемінде, немесе ұжым көлемінде, немесе жаңағы жай ғана әдістемелік бірлестік көлемінде деген сияқты сұрақтың қай мақсатта аудиториямен қалай іске асырылатынына байланысты, оның ауқымдылығы да, нақтылығы да, онымен ақылдасу тұрақты сыншы дос тақырыбы да соған қарай екшеленіп отырады өзі. Енді смарт критерийлерден бөлек файнер критерийлер бар. Пикот бойынша зерттеу сұрағын құрылымдау модельдер. Бұлардың барлығы зерттеуге арналған, зерттеу жүргізуге байланысты модельдер. Мысалы, пикот, жаңағы смарт сияқты ағылшынша аббревиатураны біз саралайтын болсақ, P аудитория, I араласу, K салыстыру, O нәтижелер күтілетін, T тайм, уақыт. Яғни аудитория, сұрағыңыз нақты аудиторияға немесе білім беру үдерісіне қатысушыларға бағытталған ба? Сіз өзіңіз мақсатты аудиторияңызды анықтап алғансыз ба? Зерттеуіңізді араласу, яғни зерттеуіңізді нақты қандай әдіс тәсілдер, техникалар арқылы жүзеге асырасыз? Сіз зерттеуді былайша айтқанда хаосты түрде бейберекет қалай солай бастай алмайсыз ғой. Сол үшін сіз кейбір әдістерді, техникаларды таңдап алуыңыз керек. Соның негізінде жүзеге асырам деген өзіңіздің жоспарыңыз болады. Салыстыру, тағы қандай әдіс тәсілдер, техникалар қолдана аласыз? Біреумен ғана шектеле алмайсыз. Мысалы үшін шектелген күнде де ол жетіспеуі мүмкін. Содан шығып отыратын, туындап отыратын әдіс тәсіл, техникаларды қолдана аласыз. Тағы қосымша не салыстырмалы түрде алғанда қайсы тиімдірек болатын сияқты деген ең соң қорытындыға келгенге дейін біраз әдіс тәсілдерді бірімен салыстырмалы түрде алып отыруға тура келетін жағдайлар да болады. Күтілетін нәтижелер. Зерттеу соңында нақты қандай нәтиже алам деп болжайсыз? Бұл кез келген зерттеу сұрағының нақты өзінің алдына қоятын мақсаттардың біреуі. Ол не күтіледі? Кез келген зерттеу жобасы болсын, зерттеу үдерісі болсын, барлығын қамтитын түбінде келіп тірелетін жері қандай нәтиже күтеміз біз бұдан?
Және ол жұмыстардың барлығы міндетті түрде белгілі арнаулы уақытпен шектеледі. Әрқайсының өзінің белгіленген уақыты болады. Енді осы пикот бойынша пикотқа біз Файнер критерийлерін қосайық. Файнер критерийлер деген F орындалатын, мұғалімде жеткілікті ресурс бар ма? Ай, қызықты, бұл сұрақта кімге қызық? Зерттеу сұрағы бұрын зерделеген бе? Дәлелдемелер, зерттеу сұрағына қандай дәлелдемелер жауап береді? Яғни осы жерде зерттеу біреуге зиян келтіріп қоймай ма деген сияқты жағында қарастыру керек, этикалық жағынан. Және R, зерттеу нәтижелері нақты кімге әсер етеді? Қарап отырсаңыздар, зерттеу сұрақтарының барлығының арасында жалпы смарт критерийлер болсын, пикот болсын, файнер болсын, бұлардың барлығының ерекшелігі бұл жерде міндетті түрде қамтылатын нәрселер, яғни зерттеуге алынған нысанға байланысты әдіс-тәсілдер, ресурстар, бұл сұрақ кімді қызықтырады, яғни мақсатты аудиториясы қандай, және бұл сұрақ бұрын зерттелген ба, жоқ па, яғни өзекті, шынайы ма, және ол қандай дәлелдемелермен оның шын мәнінде осының пайдасы, зерттеушілік маңыздылығы күшті деп айтуға болады. Және бұл зерттеу басқа жағынан ешкімге еш нәрсеге зиян келтірмей ме? Және бұл зерттеулердің кімге қандай қаншалықты пайдасы бар деген сияқты мәселелер қамтылып отыр. Енді жалпы бұлардың бәрімен таныс болғаннан кейін, шабыт кезеңінен өтіп, оны ендіре бастағаннан кейін, сіз алдыңызға мақсат қойыңыз, енді сол мақсатыңызды жазыңыз. Қалай сол мақсатқа сіз жетесіз, соның жолдарын жазыңыз. Зерттеу мақсатына жету үшін қазірден бастап не істеп жатырмын? Мен мысалы үшін зерттеуге кірісіп жатырмын. Қазірден бастап мен не істеп жатырмын? Әлі істеп көрмеген немесе істемеген нәрселерін тағы не істей аламын? Қазір зерттеу мақсатыңызға жету және зерттеу сұрағыңызға жауап алу үшін қандай ресурстарыңыз бар? Қандай ресурстар мен мүмкіндіктер қажет дәл қазір маған? Зерттеуге неге кедергі келтіруі мүмкін? Неден аяқ тартасыз? Мүмкін сізге біреу кедергі жасайтын шығар, мүмкін рұқсат бермейтін шығар. Кездесетін қиындықтарды қалай еңсересіз? Сіздің алдыңыздан келетін қиындықтарды еңсеруге сіздің кейсіңіз болғаны жөн, әрине. Тәжірибелі мұғалім болсаңыз, сізде кейс үлкенірек болады, әрине, тәжірибеңізге қарай. Жас мұғалім болсаңыз, онда қазіргі жастардың ерекшелігі жағдаяттан шығу жолдарына байланысты шеберлігіңіз болу керек деген сияқты. Ол неге сіз үшін маңызды? Зерттеуіңіз оң нәтижесі оқытуда неге үлес қосқан болар едіңіз? Мысалы, сіз зерттеп жатқан нәрсені не үшін зерттеп жатсыз? Оның маңыздылығы неде? Ертеңгі сіздің осы зерттеу жұмысыңыз шын мәнінде белгілі бір салада өзінің жемісін беріп, көпшіліктің, қоғамның алдында өзінің белгілі орын тауып деген сияқты бір халыққа пайдасын келтіретін болмаса, білім беру, денсаулық саласы, тағы басқа да кез келген экономика саласына оның бір оң нәтиже беріп, біздің жағдайымызда оқытуда қандай үлес қосуы мүмкін деген сияқты барлық нәрсені сіз алдын ала жобалаңыз. Ойланыңыз, дәл қазір зерттеуіңіз үшін не істеуге дайынсыз? Мысалы, дәл қазір бастайық зерттеуді десек, біз осы күнге шейінгі шабыт кезеңіне өттік делік, жай ресурстарды біршама торуладық делік, мейлі ішіндегі әдіс-тәсілдермен байланысты тағы да жұмыстарды атқарды де, соның өзінде алғашқы қадамдарыңыз қандай болмақ? Барлығы сәтті жүріп жатқан қалай білесіз? Сөз соңында былай сіздің шаблон дейсіз бе, жоқ әлде сізге ыңғайлы көз алдыңызда тұруы керек, болмаса істі бастамас бұрын нақтылау үшін міне мен осы тақырыпқа тоқтадым. Себебі осы тақырып, осы зерттеу сұрағы менің бүкіл алдымдағы мақсатыма жауап бере алады. Және бұл болашақта белгілі бір аудиторияға, мақсатты аудиториямен белгілі бір пайдасын келтіретін оқыту процесіне үлкен көмек көрсетеді деген сияқты жалпы ойларыңызды жинақтап келіп, мына екі ғана жолға соны нақтылап жазып алыңыз да іске кірісе беріңіз. Бұл зерттеудің тақырыбы мынадай, бұл зерттеуді жүргізу себебі мынада деңіз де жұмысты бастап кетіңіз. Әрине, бұл жерде сізді қолдайтын әріптестеріңіз, сіздің жұмысыңыздың нәтижелігіне қажет сіздің шыдамдылығыңыз, сабырлығыңыз, білімділігіңіз және қазіргі кездегі мұғалімдерге қажетті, зерттеушіге қажетті барлық құзыреттіліктердің бір-бірін толықтыруы, соның ішінде әсіресе қазір көп ұсыныс жасалып отырған және қажет болып отырған әдіс-тәсілдерді бір-біріне кіріктіре білу, жаңа әдіс-тәсілдер қолдану,
ақпараттық коммуникативтік технологиялар құзыреттілігі жоғары болу деген сияқты нәрсенің барлығын есепке алған жөн болады. Рахмет.